Батыс Қазақстан облысына 100 тонны гуманитарлық көмек жеткізілді. Жүректен жүрекке акциясы аясында Түркістан облысынан Қазақстан халқы ассамблеясы өкілдері атынан 4 жүк көлігі жетті. Негізінен азық-түлік, көрпе-төсек және басқа да қажетті заттар тиелген. Гуманитарлық көмек тасқыннан зардап шеккен елді мекендер мен су басқан саяжай тұрғындарына таратылады. Гуманитарлық көмекті қабылдау, есептеу, әрмен қарай біздер әлеуметтік желілерге жариялаймыз, қанша келгені, қанша қабылданғаны, жалпы қандай облыстарға, аудандарға бөлінетіні туралы қосымша ақпараттар жолдаймыз. Бізге келіп түскен сұраныс өтініштерге сәйкес аудандарға бөліну, жаңағыдай облыс аймағында орналасқан эвакуациялық пункттердің өтініштеріне сәйкес сұрыпталып, іріктеліп, мынадай жинақталатын болады.